Hayırlı gün. Bugün mügedek balların meselesi qoğamımızda öte özetli meseleye aynalıp otur. Bu mügedek balarda alıp qarayтын болсақ, birinci orında туа біткен ақаулар 27% алып отыр. Екінші орында жүйке жүйесінің аурулары, бұлар 26%. Үшінші орында психикалық аурулар және мінез-құлықтың бұзылысы 19% алып отыр. Осы орайда мемлекеттік бағдарлама аясында 16 реабилитациялық орталықтары ашылып жатыр. Бұл 16 орталықтары міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорынан бойынша іске асырылып отыр. Бұл қор бойынша медициналық әлеуметтік сақтандыру қоры бойынша жеңілдіктер балаларға толық кіреді. Олардың емі 100% тегін. Сондықтан осы 2020 жылы осы бағдарлама аясында көп салалы балалар ауруханасында облыстық осы 16 орталығы ашылып, бөлімшесі барлық балалар ем ала бастады. Қазан айының 2020 жыл қазан айынан бастап сәуір айына дейін 2021 жылдың 238 бала ем алды осы 16 бөлімшесінде. Және осы облысымызда бірінші маусымда 228 бала осы 16 орталығында ем алып өтті. Осы ақпаратты сіздерге жеткізген травматология және ортопедия бөлімшесінің меңгерушісі Жағыпаров Асылхан Төлегенұлы. Сіздерге тілейтінім тек қана өздеріңізді күтіңіздер, денсаулықтарыңызды бағалаңыздар.